Достар, сәлем. Бүгін біз Galaxy Buds 5-проводной наушнигін распаковать ететін боламыз. Бұл жаңа ғана мен курьер әкелді. Ашқан жоқпын дегенде өзім. Алғашқы впечатление дейді ғой, соны сезінеміз бірге. Мына жерін жаңа ғана аштым. Жаңа ғана аштым. Мына жерін енді ашайын деп жатырмын. Менде таңғы момент пышағы жоқ. Стоп, қарайық. Так, бұны бай қоямыз. Енді бұның ішінде не бар? Өзінің коробкасы бар. Оны аламыз. Қолға өте ыңғайлы. Сыртын зырғанақ емес. Зырғанамайды, ыңғайлы, удобно. Тайып кетпейді бүйтіп қолдан. Тайып кетпейді. Так, оны қазір кішкенеден ашамыз. Ол мына жақта дым жоқ, алынбайды, дым жоқ. Мына жақта не бар көрейік, кішкентай ғана коробка. Мына жақта яғни не бар, құлаққа арналған арнайы размерлер мен вакуумдар. Бұл не үшін екен білетін шығарсы бәріміз. Әркім құлағы әртүрлі болады, соған қарай біреуі кіші, біреуі үлкен, қысып жақсы құлаққа ыңғайлы тұру үшін арналған ауыстырып бұны ауыстырып өзің керегіңе қоясың да, түсінікті ғой. Мұнда USB, басқа дым жоқ мұнда. Бұл жерде USB, яғни нанды зарядтау үшін. Бұл Type-C, Type-C. Мұндай. Головкасы жоқ ішінде. Type-C өте оригинал. Кәдімгідей Samsung оригинал USB сияқты. Енді нан ашып көрейік. Маған да қызық болып тұр. Бұны мен 3-ші майда бердім. Қазір 8-ші, 7-ші май бүгін. 8-ші май, 3-ші, 5-6 күн өтіп кетті. Көрер жеткізе алмай қойды. Ну, оригинал. Технодомнан емес. Каспи магазиннен, бірақ басқа магазиннен алдым. Опана. Соска ма соска. Өте жабылғанда өте ыңғайлы. Міне, бір қолмен ашуға болады. Бірақ апасына. Бір қолым бос емес, мысалы. Только бүйтіп наяқты итеріп қана аша аласын. Аккуратно только. Бұлай жай ғана ашылып кетпейді бұл деген. Төменгі әрі ашуға әрине болмайды, түсіп кетеді. Айық қолмен өте ыңғайлы. Жапқан кезде энергиясы свободна, ары қарай итеру керек. Итеру керек, көрдіңіз ме? Тық деп жауып қалады. USB зарядканы ердің зарядталады, Type-C. Ұстап көреміз. Магнит жақсы тартып тұр. Бетіп құттай бетіп, кішкентай бетіп қойған кезде тартып алады өзі. Тартып тұр мені, сезіп тұр мені. Енді осы сұрақ бәрінде мазалауы мүмкін. Беткен кезде түспей ма? Жай просто беткен кезде түспейді. Просто так. Ішінде мені беткен кезде түспейді. Ал енді кішкен сілкінсе, мен жайлап сілкіп тұрмы қазір? Сілкіп тұр. Қат сілкейім қазір. Қат сілкейім түсіп тұрады. Бұл өте қатты емес, енді жаңа жайдан кішкені. Көріңіздер ғой, қалай қолмен сілкіп тұрғанымды. Бір өтісті, бір өтіскен жоқ. Магнит ұстап тұр. Яғни бүйтіп енді ешкім бүйтіп сілкейді деп ойламаймын. Аяқ нечайына бүйтіп
бүйтіп ашылып бүйтіп қалса онда түспейді, ал былай біреу сілксе түседі. Олай істейді деп ойламаймын ешкім енді. Так, мынау былай тұрады, мынау былай тұрады. Қолға зырғанамайды бүйтіп ұстағанда? Біреу бір обзорда көріп едім, зырғанайды деді. Әлде ол Icon X-тім айтты ма? Мына жерде мені магнит тұр, датчик па, бір немелер тұр әйтеуір. Наушнигі. Мынау жаңа резинкісі, вакуум. Көз сұрады мұны. Мұны. Бұл алынып. Алынып. Алынып, басқасы салынады. Өте ыңғайлы, алыңдар іші көк цвет, сырты әдемі, қалтаға бүйтіп салып аласың да жүре бересің. Бұл наушникті мен өте қатты күттім. Бүгін қазір музыка тыңдап көшеге шығамын. Егер бұл наушниктің қазақша нұсқасы ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Алға қарай осындай девайс, техника, аксессуарларға обзор жасайын ба, жасамайын ба, сіздерге қызық па қазақша варианты, немесе орысшасы қызық па. Әрине, интернетте орысша варианттар өте көп. Мүмкін қазақша түсінбейтін, орысша түсінбейтін бауырларымыз болуы мүмкін. Енді осы наушниктің телефонға қалай қоса да, телефонда қалай, қандай функциялары бар, дауысы қандай, қайткенде қалай тыңдалады деген сұрақтарыңыз болса, соған обзор жасаңыз, жаса деп айтсаңыздар, онда лайк басыңыздар, астына комментарий жазыңыздар, дәл солай. Сіздермен бірге болған мен, Айдын Идрисов, сау болыңыздар.